Ақжар 2 тұрғын үй алабында денсаулық және спорт кешені салынады. Қазір тиісті құжаттар дайындалып жатыр. Оған қоса тұрғын алаптардағы инфрақұрылым жаңарады. Бұл туралы Ақтөбе қаласының әкімі Асхат Шахаров пен Алматы ауданының әкімі Абат Көбеновтің халықпен кездесуінде айтылды. Ақжар 2, Ақжар плюс және Сарбас тұрғын алаптарының тұрғындары қалалық және аудандық билік өкілдеріне бір қатар мәселе туралы айтты. Оларды ең алдымен жол сапасы толғандырады. Оған қоса медициналық және мәдени нысандардың жетіспеушілігі де бар. Сосын көшелерді асфальттап, біздің екі көшемізді асфальттар Ақжар 2 бойынша. Мынарада мына сосын осыларды тағы бір көшені қосса, тіпті жақсы болар еді. Мына трассаға қосылатын үлкен трассаға. Денсаулық сақтау поликлиникамыз бар, кішкентай амбулаториямыз. Ол біздің барған адамды кел баратты, мына 11-ші микрорайонға жібереді, одан тағы қайтып келеді. Барлығының дегендей көлігі жоқ, оларға тіке автобуста жүрмейді, мысалы. Өте қиын жағдайда. Соған бір поликлиника салса, 35 мың халық болса бір поликлиника болса деген ойымыз бар. Сондай ақ тұрғындар мектеп жанындағы электр трансформаторын қадағалауды өтінді. 45-ші мектептің жанында трансформатор бар. Соны ешкім қарамайды. Мектеп қарайтын маман жоқ, ешқандай электрик жоқ. Соны дұрыстап заңдастырып, 45-ші мектептің қарауына берсе, өздері маман дайындай ма, өзінің мектептің директоры өткен бас қосқанда айтқанды. Соны ескерсеңіздер. Ал Ақжар плюс тұрғын алабындағы халық көше шамдарына қатысты мәселені көтерді. Өкінішке орай, осы тұрғанда 255 қана ламп қойған көшеге, әлі оншақтағы системаға қосылды. Соның 50-і уже жанып кетіп отыр. Төрт трансформатордың почти автоматтарының бәрі жанып болды. Егер ертең біз тұрғылықта қалып, соған үйімізді қоса бастақ, не болады? Кездесу барысында білім беру мекемелеріне қатысты бір қатар ұсыныс келіп түсті. Сосын образовательный центр. Бір балдырға бір білім нетуге бізде дұңдай жоқ. Ол соныңтын бір абырзығатын центр бір ашылып нетсе, орын бар жолдың бойында. Үш мектеп бар, әрде де балдар көп. Соныңтын тағы бір дапылитіні тағы бір мектеп салса деп ойлайым. Алматы ауданының әкімі халықтың ұсыныс пікірі ескерілетінін айтып, алдағы жылға қойылған жоспарларға тоқталды. Ақжар плюс тұрғын алабында бүгінгі таңда газ желісімен қамтамасыз ету жұмыстары жүргізіліп жатыр. Онда енді білетін шығарсыз, мердігер мекеме теплоэнергостой жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмысын атқаруда. Бүгінгі күні қалалық түкш бөлімі мемлекеттік мекемесінің тапсырысымен Ақжар бір тұрғын алабына балаларға арналған ойын алаңы және воркаут алаңын салу жоспарлануда. Сонымен қатар биыл Сарбас тұрғын үй алабын электр желісімен қамтамасыз ету жұмыстары қолға алынды. Жобаның құны 103 миллион теңгені құрайды. Салтанат Сәдуақас, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.